Сәлем баршаңызға! Сіздермен бірге мен әдеттегідей Гүлі Мәшім. Бүгін мен өзімнің туған жерімдемін. Ең алдымен сіздерден бейне жазбамның нашар сапасы үшін кешірім өтінемін. Камерам бұзылғандықтан телефонға түсіруге тура келді. Шеберлік сабақтарды да осыған байланысты түсірмей жүрмін. Бірақ бәрі уақытша. Камера жөнделеді, немесе жаңасы алынады. Қайтадан шеберлік сабақтармен бөлісе бастаймын. Ал енді жаз жайлаудың кереметтілігін 100%-ға жеткізе алмасам да, кейбір көріністерімен бөлісуге тырысамын. Кешке қарай қой жайып, таудың етегіне жақындаған папаның қасына келіп алдық. Осы тауға шығудың өзі оңай емес. Бір талай биік. Бейне жазбадан білінбейді екен. Секіріп-секіріп жүре бересің бе? Қорқады екен сен. Мен 20 Армениеге 25 жасымда. Шалаға тоста Ой, деген жаңа басып шығып келеді. Әйбетін дайындаймын. Сасқарақ та келіп әйбетін.
Привет, папа, байка. Папа, қорқынышты ғой. Астына жақ жайдақ жермен түсінші, жаяу жермен. Ара қойды, ара қойды. Қорқынышты ғой. Кетпе. Папа, өзі түсіп кетті, мына жақта қарамына. Қойды бізге тапсырып кетті. Оқсы. Бір басым көтереді ғой. Құты яна бірі. Рәт! Бәрі бір жерге үйлі қалды ғой. Сақырдасы кетуші қалқатай сырласы ұмытсам сол күнді кеш мені есте ғой дариға жайлау көл кештері ұмытсам сол күнді кеш мені есте ғой дариға жайлау көл кештері айтылып жұлдыздар жанғанда қол созып көктегі арманға жүргенде жүректе жүректен дүшпеді жақсы еді-ау дариға жайлау көл кештері жүргенде жүректен дүшпеді жақсы еді-ау тынышты айдала шу бойы ырғалып жайғана гүлдерді тербетіп самалдың ескені аңсаттың дариға жайлау көл кештері гүлдерді тербетіп аңсаттың дариға жайлау көл кештері аңсаттың дариға аңсаттың дариға жайлау көл кештері жайлау көл кештері деген әнді менің әжем талай әуендетіп отырып, санасаң сан жетпейтін құрақ көрпелер мен түрлі-түрлі әдемі киімдерді тіккен болатын. Нәп нәзік қолдарымен ұршық иіріп, тоқма тоқитын бейнесі де көз алдымда сақталған. Сен көп шығушы ма едің осыған бала кезде? Мен көп шығып бірақ шыққаным есімде, отаға түсіп үшін шыққаным бар.
кенже ага екебиз бар ғой. Ол кезде анандай плёнка ғой, фотоаппараттар. Ішінде 36 плёнка бола ма? Соның бәріне бар ғой, екебиз бір-бірімізді түсіре бергенбіз ғой. Неше түрлі жерлерге барып, анау жақтағы талдар бар ғой, яғни. Сол талдардың ішіне дейін барып түсіргенбіз ғой. Ана плёнканы үйде көп бірнеше плёнка жатады ғой. Қай көзге апарып шығарады ғой. Сол кезде кен жаға кеміз шыққанбыз ғой. Бәлем бай кадр. Қандай жаяшты құрап қалған, мен кесіп сау керек қой енді. Их, ағаш, қалай қартайып кеткенсің? Мені танып тұрсың ба? Мен гүлім ғой сенің. Түбіңе фотоға түсетін. Шеткарын ашудан мастерлер. Қойшы қыз бұда! Сұрып тұрып қалай. Сұрып тұрып қалай. Бұл өнер қойшы қан аш яу деген. Өйтшу? Өнердің өнер қой. Қашпандар! Бүргенің өште? Қашпан! Не дейін әдеміз ермен біз ауынау? Мамасын оқсайым екен түрі? Мамасын алмайды екен е? Амын ауышы кімнен алмайды? Қашпан пайның қолы. Мен YouTube-қа трейлер түсіруге келе жатырмын. Қасымда сіңілім бар. Қазір мені түсіреді. Әртүрлі кадрлар түсіреміз. Одан кейін біріктіріп, әдемілеп YouTube-қа салып қоятын боламын. Ол жерде мені маған тіркелмеген көрермендер ол видеоны көре алатын болады. Үй, бекон сенсің екен ғой бәрін бұзын жүрген. Кадрды бұзған. Сен YouTube-ның вариантында түсіресің. Шыбын маса дегендер маза бермейді екен. Артынан бірге жүретін жаман екен, е? Енді кеттік қой. Біздің үйдің төбесі көрініп тұр, мынау жерде. Мынау жерде біздің үйдің төбесі көрініп тұр. Әдемі, я видеоларды ұшақты түсіру керек еді, рас сен айтқандай.
үйге қайтатын да уақыт келді. Рахмет саған, өкпеті.